Армысыздар, ардақта ғайын тікелей эфирде ел алдында бағдарламасы. Бүгінгі хабарымыздың басты тақырыбы 12 сәуір халықаралық ғылыми қызметкерлер күні деп аталады. Хабарға Жәңгір хан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университетінің басқарма төрағасы, ректордың орынбасары, ғылым жөніндегі проректор, ауыл шаруашылығы ғылымдарының кандидаты Әлжан Смайылұлы Шәмшіден қатысып отыр. Тақырыпқа сұрақтарыңыз болса, әдеттегідей 28-58-69 телефонына, не болмаса 8-700-028-58-69 WhatsApp желісіне сұрақтарыңыз жіберулеріңізге болады. Студиямызға хош келдіңіз. Енді айтып отырғандай, бүгін 12 сәуір елімізде ғылыми қызметкерлердің кәсіби мерекесі. Мерекелеріңіз құтты болсын дейміз. Енді өзіңіз басшылық жасайтын осы басқарманың атқаратын негізгі қызметі қандай? Осы оқу орнында жалпы ғылыми сараптамалық зерттеу жұмыстары қалай жасалады? Ғылыми жобалар қандай? Ғылыми бағытта жүргізіліп жатырған жалпы жұмыстар хақында ой бөлісе отырсаңыз. Рахмет, Гүлмира ханым. Бүгін бүкіл Қазақстан халқы, Қазақстанның ғалымдары осы 10 жылдық мерейтойын тойлап жатыр. Бұл Қазақстанның ғылыми қызметкерлер күнінің 2012 жылы басталған, осы 12 сәуірде тойлау. Алдын бұрынғы кеңестік дәуірдегідей Ресеймен бір күнде тойлатып жүргенбіз. Болмаса халықаралық ғалымдар күні деген бір 10 қарашада тойланатын. Мына өзіміздің төл мерекемізді биыл 10 жылдық тойлап отқан жөніміз бар. Рахмет құттықтауларыңызға, хабарға шақырғандарыңызға рахмет. Енді біздің өзіміздің университетіміздің ғылыми бағыттары жөнінде айтатын болсақ, ғылыми жұмыстар жөнінде айтатын болсақ, біздің университет көп салалы бағыттарға жатады. Аграрлық және техникалық деп айтамыз. Аграрлық салада айтатын болсақ, мал шаруашылығы, егін шаруашылығы жағынан, генетика, биотехнология жағынан, ветеринария жағынан бүкіл біздің Қазақстандағы алдын қатарлы оқу орындарының біріміз, ғылыми даму жағынан. Сонымен қатар бізде техникалық ғылымдар жағынан да кенде қалып жатқан жоқпыз. Ол жерде мысалға қазіргі таңда инновациялық құрылыс материалдарын жасау, оның композицияларын жасау бойынша көптеген жетістіктеріміз бар. Оның ішінде бас айта кететініміз, жерде техникалық тұрғыдан келетін болсақ, мал өнімдерін өндіру қалдықтарынан, яғни ет пен жүннің қалдықтарынан, сүйектің қалдықтарынан, тері қалдықтарынан жаңа құрылыс материалдарының композицияларын жасап шығарып жатқан жайымыз бар. Көптеген минералды тыңайтқыштар, минералды азықтар дайындауға қоспалардың рецептілерін жасап жатқан жайымыз бар. Сонымен қатар жәлдегі мал шаруашылығынан дедік, генетика жағынан дедік, мал шаруашылығы жағына келетін болсақ, өздеріңізге белгілі, бұл осы біздің Батыс Қазақстан өңіріне арнайы шығарылған қойдың жалғыз тұқымы Ақжайық, кроссбредті жөнді қойдың тұқымының авторлары осы біздің университеттің ғалымдары болып саналады. Ол бүкіл осы Батыс Қазақстан өңіріне таралып жатыр қазір. Ал генетикалық жағынан келетін болсақ, қазіргі заманауи біздің ең жақсы жетістігіміз деп осы университет қабырғасында осы 2 жыл болды ашылғанына жаңа генетикалық биотехнологиялық лаборатория зертхана аштық. Ол жерде генетикалық зерттеулер, ДНК паспортизация жүреді. Оның ішінде малдың өнімділігін алдын ала болжауға болатын зерттеулер жүргізіп жатырмыз. Сонымен қатар агрономия саласында мына осы өңіріміздің бүкіл Қазақстан аумағының жайылымдарын зерттеу және жайылымдарды жетілдіру бағытында да көптеген жетістіктеріміз бар. Ветеринария саласына келетін болсақ, түрлі ауруларды зерттеп қана қоймай, оларды емдеудің жолдарын ойлап тауып, және де мына кешегі ковидтің кезінде антисептикалық сұйықтықты жаңа құрамын зерттеп, оны жасап шығарып жатқан жөніміз бар. Сонымен қатар жәлдегі лабораторияда жатырмыз. Зертханамызда 2-ші және 4-ші санаттағы патогендермен жұмыс істеуге рұқсат алдық. Осы бір жыл бұрын мына ковид мемлекетімізде, елімізде, бүкіл әлемде болып жатқан пандемияның кезінде сол ковидтің реакцияларын тексеруге мүмкіндік болды. Біздің университеттің қосқан үлесі осы ковид талғырып таратпау және талдаулар жүргізуге көптеген үлестерін қосты. Енді өзіңіз айтып отырғандай, жалпы осы әлемдік пандемия кезінде осы қай мемлекетте болмасын, әсіресе Қазақстанда осы ғылымның дамуына айрықша мән берудің қажеттілігіне көз жеткізілді ғой. Енді Шынтуайтына келгенде, жалпы елімізде осы ғылым академиясын дамыту, ондағы көп деген нәрселерді жетілдіруге қатысты кенже қалған жұмыстар болды.
жасыралмаймыз. Ғалымдарымыздың өзін жаңағы жан-жақты қолдау бағытындағы жұмыстарда ақсап тұрған жасырған жоқпыз. Енді осы бағытта да қазіргі уақытта сізбен біз әңгімелеп отырған еліміздегі осы ғылым саласын дамытуға айрықша мән беру бағытында жасалып жатырған жұмыстар қазіргі уақытта қалай? Өңірімізде осы ғалымдарды қолдау, ғылымға мән беру, оның ішінде сізбен біз әңгімелеп отырған жаңағы ғылыми зерттеу, зертханаларының жұмысын жан-жақты дамыту, қажетті заманауи қондырғыларды алу, осы бағытта жұмыстар қалай жолға қойылып жатыр? Қазіргі таңда осы өздеріңіз барлықтарыңызға белгілі, осы өткен айдың 16-шы жұлдызында президент Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың жолдауында да осы ғылымға айрықша көңіл бөлу, ғылымды дамытуға айрықша көңіл бөлу тапсырмасы берілді. Бірақ бізде республикамызда ол ғылымға бұрыннан келе жатқан, орысша айтқанда остаточный принцип деген бар. Ең соңынан қарайды. Дамыған елдерде ғылымға ішкі өнімнің, жалпы ішкі өнімнің 5-7% дейін беретін мемлекеттер бар. Біздің Қазақстанда соңғы 30 жылда 0.17% әлі жеткен жоқпыз. Кенже қалған сала болды. Кенже қалған сала. Ғылым дамымай, ешқандай экономика тәлгері баспайтынын түсініп отыр президентіміз. Өкімет әлі тек жоспар құрудан асып баратқан жоқ. Жаңа ғылым академиясын деп жатсыз. Ғылым академиясы бізде жеке ұйым болып кеткеніне қанша жыл болды? Бәрі дамыған елдерде ғылым академия ол мемлекеттің қарамағында. Мемлекеттің қорғауында тікелей. Мемлекеттің қорғауында, иә. Мысалы, көршілес алысқа баратын қажеті жоқ. Мына Россия, Белоруссияның ғылым академиясының академиктері өмір бойғы стипендиямен қамтамасыз етілген. Бізде ол жеке фирма десек те болады. Жеке кәсіпорын болғандықтан ондай ешқандай қарау бұрынғыдай академикке ешқандай қолдау көрсетіліп жатқан жоқ. Ғылыми жәлде бұрындары осыдан 10 жыл бұрын жақсы бағдарламалар болған, 0.48 бағдарлама деп осы материалдық жағдайда жаңа жабдықтармен жабдықтау бойынша. Сол кезде көптеген ғылыми зерттеу мекемелері көптеген жәлде жабдықтарды алып үлгеріп еді. Ал қазір соңғы 10 жылда ондай бағдарлама әлі бола қойған жоқ. Ауыл шаруашылығы министрлігі осы келесі 5 жылдықтың ішінде жоспарлап отыр. Мемлекеттік инвестициялық жобаларды қаржыландыруға талпынып отыр. Осы бағытта енді біздің университетіміз өзіміз 5 инвестициялық жобаны жазып жолдағанбыз министрлікке. Жобалар жәлдегі зертханалар бойынша. Ауыл шаруашылығы өнімдерінің қауіпсіздігі, азық-түлік қауіпсіздігі зертханасын, жаңа заманауи генетикалық геномдық зерттеулер зертханасын, ветеринарлық заманауи зертханаға, балық шаруашылығының зертханасына аквакультура бойынша сондай жақсы тиімді жобаларды ұсынып отырмыз. Ауыл шаруашылық министрлігі қолдады, бірақ 4 айдан бері ғылым министрлігінде қимылсыз жатыр. Өкінішті. Енді біздің өңіріміз тек қана енді ауыл шаруашылығы мен егін шаруашылығы мен айналыспайды. Өзіңізге мәлім, Батыс Қазақстан облысы енді еліміздің батыс өңірі, жалпы экология, мынау енді машина жасау, мұнай газ саласы бойынша да жалпы өндіріс аймақ қой енді. Осы бағытта да жалпы қандай ғылыми жобалар бар? Көп жұмыстар осы бағыттарға негізделген ғой енді. Біздің жұмыс күші де жалпы жұмыс беру бағытында да кәсіпорын, мекеме ұйымдар баршылық қой. Иә, дұрыс айтасыз. Біздің университет жәлдегі мұнай шаруашылығы, мұнай бойынша, мұнайға қатысты мамандар, кадрлар дайындаушы университет болып табылады. Бірде бір осы облысымыздағы. Ал жәлдегі экологиялық тұрғыдан алатын болсақ, бізде экологиялық жоғарғы мектеп бар. Сонымен қатар экологиялық зертхана бар. Ауаның, судың, топырақтың барлық қасиеттерін, олардың құрамын зерттеп, зерттеуге бағытталған, аккредиттелген зертханамыз бар. Осы жақын арада қаңтар айында аккредиттеуден өттік. Барлық мүмкіндігіміз бар қазір жүргізуге зерттеулерді. Жеке тапсырыстар бойынша орындап жатырмыз ондайды. Ал конкурстар министрлік тарапынан, жәлдегі экология министрлігі жағынан болмаса, білім және ғылым министрлігі тарапынан ондай конкурстарға енді қатысамыз деген ойда отырмыз. Аккредиттеуді енді алдық, енді мүмкіндігіміз бар. Мұнай саласы бойынша ғылыми зерттеулер, жәлдегі мұнайдың сапасын зерттеп беруге де мүмкіндігі бар университеттің қазіргі таңда.
Енді ғылыммен айналысып жатқандарға қандай қолдау көмектер көрсетіліп отыр? Ғылыммен айналысуға ынтасы бар мамандарға ғылыми бағыттарда қандай қалай жол көрсетіліп жатыр? Жас ғалымдарға мемлекеттен бөлінетін гранттар бар ғой. Сол гранттарды жеңіп алу бағытында жалпы жастардың ынта ықыласы қалай? Оларға қалай қолдау көмектер көрсетіп отырсыздар? Бірінші кезектен жалдек мемлекет тарапынан ашылып жатқан гранттарға келетін болсақ, саны көп па жалпы? Гранттардың саны көп, оның сапасы сын көтермейді деуге болады. Өйткені біздің жас ғалымдардың жағдайы көтермейтіндей критерийлерді қойып тастаған. Ондай мәселен қандай? Мысалға, белгілі ең мықты деген әлемдегі ең мықты деген ғылыми журналдарда мақаласы болу керек дейді. Ол жас ғалым болып тұрып қалай оның ондай мақаласы болады? Ол түгілі соны қойып отқан министрлікте отырған мамандардың өзінде жоқ ол мақалалар. Ондай мақала ешқандай шетелдерде де ондай критерий қойылмайды. Қол жетімді емес дейсіз? Қол жетімді емес. Оған қай жақтан келген кеңесшілер кеңес берген оны да түсінуге болмайды. Ол түгілі мықты деген қанша 15 жыл 20 жылдық тәжірибесі бар ғалымдардың өзінде ондай мақала шығарту қиындау. Ондай қажеті де жоқ. Өйткені ол ғылыми жетістіктің көрсеткіші болып табылмайды. Ғылыми жетістіктің негізгі көрсеткіші ол сенің жасап шығарған болмаса әзірлеген әзірлемеңнің өндіріске енуі. Оны есепке алмайды да жаңағыдай Scopus Web of Science базаларындағы бірінші, екінші, үшінші квартилдегі журналдарға кірген мақалаң болу керек деп қойып тастаған. Ол мысалға мен өзім 20 жыл болды осы ғылымда жүргеніме, менің өзімде 3-4 оқ мысалға білетін болса. Ол жас ғалымның оған шамасы келеді дегенге. Және 3 жыл ғана береді грантқа. 3 жылда ешқандай мына біздің қолданбалы ғылымдағы мамандықтарда ондай журналға мақала шығару мүмкін емес. Және зерттеу 3 жылдың ішінде бітпейді. Мына жерде сорт шығаруың керек, патент алып үлгеруің керек. Патенттің өзінің... Жалпы осындай ұсыныс пікірлеріңізді жоғары жаққа жеткізіп оның бәрін жеткізіп жатыр, бәрі ғалымдар жиналысты айтылып жатыр, оны тыңдап жатқан өкінішке орай ол ғылым комитетінде мамандар деген сияқты. Ащы болса да шындық осындай қазіргі жағдай. Ал университеттің өзінің тарапынан жас ғалымдарға қолдауды көрсетіп, біз шетелдегі мықты деген зертханаларға тәлім тәжірибеден өтуге бір айға дейінгіге біз өзіміз университеттің есебінен қолдау көрсетіп жіберіп жүрміз. Және де біздің университетке келген сырттан келген жас ғалымдар бар, олардың бәріне тұрғын үй беріліп жатыр. Уақытша болса да қызметтік тұрғын үймен қамтамасыз етіліп жатыр. Енді оқытушы профессорлар құрамының жалпы университеттегі енді айлықтары, осы ғалымдарға бөлінетін айлықтардың көрсеткіштері қалай? Жалпы биылғы жыл оқу орындарында және білім және ғылым министрі осы профессорлардың жалпы оқытушы құрамының айлықтарына өзгерістер енгізіледі деп еді ғой. Осы ғылыми дәрежеге байланысты бір айырмашылықтар бар ма? Ол айырмашылықтар бар. Ол министрлік айтқаны өзінің министрліктің қарауындағы университеттерге қатысты айтылды. Бізде олардан қалыспауға тұрсамыз, кейбір ол білім және ғылым министрлігіне қарасты университеттерге қарағанда біздің мұғалімдердің жалақылары оларға қарағанда кейде жоғары болатын жерлерде бар. Өзінің әрқайсысының жетістігіне байланысты біз 7 категорияға бөлгенбіз университетті, профессор оқытушылар құрамының. Сол 7 санатқа байланысты жалақысы да өсіп отырады. Мысалға жаңағыдай мықты журналдарда 2 мақала шығарды ма, оның ақысы әрбір кредитіне басқаша, басқа жай мұғалімдікіне қарағанда 2 есеге жоқ жалақы алуына болады. Және де қанша грант ұтып алды, ол жерде жалақың мынандай болады деп ешкім мөлшерлемейді. Қалаған өзі ғылыми жетекші, өзі жалақысын қояды өзінің тобындағыларға. Ол жеріне біз басшылық тарапынан араласпаймыз. Ғылыми жетекші өзі шешеді. Бұл да жақсы екен, енді кішкене осы да бір ғалымдарға кішкене бір мотивация дейді ғой, бір қолдау, жаңағы стимул деген секілді. Енді шетелдердің жаңа айтып жатырсыз ғой, озық тәжірибесін үйренеді, барып көріп келеді деген сияқты. Сонымен бірге осы еліміздегі де осы ғылымдағы озық тәжірибені көру, не болмаса осы өңірдегі өздерінің ойлап тапқан жаңа жобалары бойынша жаңа ғылыми жобаларын өндіріске енгізу хақында да
жалпы мәселелер қалай жолға қойылып отыр? Жалпы кімдермен, қандай кәсіпорындармен келісім шарт негізінде жұмыс жасайсыздар? Қандай меморандумдар бар араларыңызда жүргізіліп жатырған? Бізде осы өңірдегі барлық ірі кәсіпорындармен меморандумдар бар, және де осы нақтылай ғылыми жетістіктерді әзірлемелерді тарату бойынша өзіміздің орталық бар, Агротех Хаб деген. Сонда мамандар жұмыс істейді. Олар тікелей кәсіпорындармен, тікелей шаруашылық иелерімен тікелей байланыста отырып, оларға түсіндіріп, презентация жасап, қазіргі заманғы технология бойынша. Одан соң ол фермерлер болмаса кәсіпорынның басшылары бізге кеп өзімізде көрме залымыз бар, сол жерден кеп жетістіктерді көре алады. Болмаса тікелей қай шаруашылықта жаңағы жүзеге асырып жатқан жобаларымыз тұр, соны апарып көрсетеміз. Ол телевидение арқылы да көрсетіліп жатыр, ол YouTube-тегі, Telegram-дағы каналдар арқылы да таратылып жатыр. Ол жағы қазір сол Агротехап жобалық кеңсесі арқылы бізде жолға қойылған. Тап қазірді көзінде біз аудандарды аралап жүр біздің осы Агротехаптың мамандары. Біздің жетістіктерді, біздің осы қандай қызмет көрсете алатынымызды дәріптеу бағытында. Жалпы қызығушылық танытатындар көп пе? Осы әсіресе сіз айтып отырғанда жаңа құрылыс саласына қатысты құрылыс материалдарын шығарамыз деп отырсыздар, мысалы жаңа жобалар бар дейсіздер. Егер ол тиімді болса, неліктен біздің құрылысшылар құрылыс материалдарын көбіне сырттан тасымалдайды? Бізде оның бірден бір себебі Қазақстанда қайта өңдеу саласы кемшін болып тұр, дамымай тұр. Және де оған көп инвесторлар оған ұзақ уақытта қайтарымды болатын болған себепті бірден ақша салғысы келмейді. Оларға дайын өнім керек, бүгін алып келді, ертең сатты. Сонда біздің ғылымымыз қай уақытта дамиды деген сөз? Ол біздің университетке қатысты ғана емес, бүкіл Қазақстанда. Қашан Қазақстанда өкімет тарапынан жаңа нөлден бастап жасайтын терең қайта өңдеуге көңіл бөледі, және өзіміздің отандық кәсіпкерлерге қашан қамқорлық шетелдіктерге қарағанда жақсырақ болады, сол кезде ғана дамымаса, қазір алға қарап қадам басу қиын болады. Айтуға қиын дейсіз ғой енді. Жалпы енді өзіңіз енді осы ғылым саласында біраз жыл жұмыс істеп жүрміз, жетекшілік жасап жүрміз дейсіз ғой. Жалпы осы ғылым жолында жүрген жастардың ішінде бір ерекше бір жаңағы айтуға бір елді елең еткізетіндей қандай жаңалықтар бар деп ойлайсыз? Бұрын соңды қайталанбаған осыны мысалы неліктен осыны пайдалануға болмасқа дейтін әлде бәрі де тың жаңалықтар ма? Ғылымның барлық жетістігі жаңалық болып саналады. Бұрын болған нәрсені қайталау деген ғылымда жоқ. Ол плагиат заңына біреудің көшірмесі болып қалады, қайшы болып қалады. Бір жаңалығы болмаса, оны инновация деп атамайды. Қазір жетістіктер, ол ауызды толтырып айтарлық жетістіктер өте көп. Және де ғылымда бір қағида бар. Бүгін сенің жасаған жаңалығың ешкімге қызығушылық танытуы мүмкін, бірақ 20 жылдан кейін ол қатты инновациялық зерттеу болып табылуы мүмкін. Мысалға қазір атап айтпай ақ қойсам, бірақ елімізде 1964 жылы ашылған біздің мал шаруашылығы жағындағы бір жаңалық болған. Ешкім елең етпеген 1964 жылы. Осы 10 жыл бұрын бүкіл әлемдік жаңалық қылып біздің Қазақстанға кеп ендіруге алып келдік сол технологияны. Неліктен ол өз жерімізде, өз елімізде жүзеге аспай қалды? Ол кезде заманына ерте ашылып қойған жаңалық болған шығар деп есептеймін мен. Ал қазірдің өзінде де көптеген жаңалықтар жайлы генетикалық тұрғыдан көптеген жетістіктер бар біздің жас ғалымдардың. Олардың жаңалықтары әлі 10-15 жылда өзекті болып табылады. Жаңалығының күшін жоймайды. Енді қазіргі уақытта осы ғылыми жоба деген сөзді Шынтуайтына келгенде мектеп оқушыларының өзі қорғап жатады. Қазір енді дәл бүгін мен осы бүгін әлеуметтік желіден көрдім, осы Назарбаев зияткерлік мектебіндегі бір оқушы осы малдың көңінен қағаз жасауға болатын ғылыми жобаны ойлап тапты деген бір жаңалықты оқыдым. Жалпы осындай жас бала сәби кезінен, жасөспірім кезінен ғылыми жобаға ден қоятын балаларды жетілдіру үшін, олармен жаңа олардың көкірек көзін ашу үшін, жылт еткен көкірегіндегі сәулені дамыту үшін жалпы қандай ғылыми жетекші керек оған? Оған кәсіби және
şakırtke üretüge özünün talpınısı var jetekşi bolu kerek. Misal jaña siz aytıp atkan Nazarbayev intellektualdık mektebinde bizdin jas kalımdarımızda tajribeli kalımdarımızda barıp jaldek şefstvo deydi go. Jasbalarga kamkorluk talimger ondai kızmettir jüzege asırılıp jatır. Не только жол жалгыз Назарбаев мектебинен эмес, бардык мектептерден аны издеп табууга тырысабыз. Ол мектептерде пандык олимпиадалар өтүп жатат. Сол жерлердеги жеңип чыккан окуучуларды биз өзүбүз сырттай бакылап жүрөбүз. Кайсынын талпынысы бар, аларга жаңгылдагы кезинде кийин жогору класска сыныпка барган кездеринде профориентационный работа, профориентациялык жумуштар дейт. Сол кездерде ал кишилерди бизге окууга тартып сол кезде мындай ғылыми жұмыстар бар деп өз тарапымыздан қызығушылық танытып тұрамыз. Сонымен қатар мектеп оқушыларын біз кез келген зертханаға ашық түрде кіргіземіз. Көптеген қалалық мектептер, сыртқы аудандардағы мектептер бізге қоңырау шалып жатады, алып келсек боламын, алып келіп көрсетіп зертхананың ішінде байланыс бар. Оларға кез келген уақытта есіктеріміз ашық. Барлыгы келип жүрүүгө да болот. Суранган адам, суранган мектептердин баарына биз көрсөтүп жүрөбүз. Кызыгуучулук көп. Содан сонун эсебинен жумуш кийин бизге окууга түшүп аткан студенттер да бар арасында. Энди биздин облусубуздун өзү, өзүңүз билесиз, энди 3 өзөндүн ортосунда орналашкан Урал шаары, жалпы Жайык өзөнүн өзү энди айтууга сөз жок кой энди. Онун кезиндеги байлыгы, жалпы азыркы таңда Жайык тартылып бара жатыр, Жайыктын жагдайы мүшкүл деп деген жан айкайыбыз жеткиликтүү. Жаңа экологиялык жагына зерттөө жумуштарыбыз бар деп жатырсыздар. Энди өздериңиз бир осы Жайыктагы жок болуп бара жаткан бекире балыгына катышты да бир үлкен жумуштар баштап эдиңиздер го, азыркы таңда нәтижеси калай, кандай жетиштерге кол жеткизип жатырсыздар? Онун болашагы не болмак? Ол балыкка келетин болсак, ол биздин аква культура орталыгы дейбиз, аква маданият орталыгы зертканасы осыдан 10 чакты жыл бурун ишке кошулган, азырда иштеп тур. Ол жерде жетиштиктерибиз деп ауыз толтуруп айтарлыктай жетиштиктерибиз бар. Жаңадан жалде уулдырыктан жасанды түрде уулдырыктан шабак чыгаруу технологиясын жетилдирген мамандар бар. Сонун аркасында мемлекеттик премиянын лауреаты атанды. Бурунгу ректор Нурлан Хайбулов жана онумен бирге иштеген кызматкерлердин баарлыгы дээрлик азыр сол зертхананын кызматкерлери болуп табылат. Эң басты миндетин ол жоба жакшы аткара билди. Өткөнү бизде сол бекире балыктын генофонду дейбиз, гендик кору, тектик корун сактап калууга арналган жоба болгон. Сол тектик корду сактап калдык. Азыр шип деген балык бар, бекире тукумдас, сол шиптин бизде гана орал популяциясы биздин университеттин аква маданият орталыгында бар. Онун дарактары, өсүрүлгөн сабактарды сосун кайда жибересиздер? Өсүрүлгөн сабактар тапшырыш боюнча Жайык өзөнүнө жиберилет. Ол орталык өзүнүн кызметин аткарып жатат. Жаңы айттым го, мемлекеттик инвестициялык жобага жаңы аквакультура орталыгын салуу жоспарланып атыр. Эгер сонун өкмөт колдоп сол каржы бөлүнөтүн болсо, мына жумуштарды ары карап геномдук зерттөөлөргө багыттоо жоспарыбыз бар. Азыр гендик паспортизациялоодо жасап койдук ал балыктарга, жана да азыр 2-3 жобаны жүзөгө асырып жатырбыз. Алматы каласында орналашкан балык чарбачылык ғылыми зерттөө орталыгы менен бирлешип келечекте осы балыктардын түрлү ауруларына төтөп беретин осуптарды алдын ала болжоо бағдарламаларын жүзөгө асыруу деген оюбуз, максатыбыз бар. Оган арнайы окутулган мамандарыбыз да бар. Америка Курама Штаттарында окуп келди, Словакия мамлекеттеринде окуп келди, Чехияда окуп келди, Мәскеуде окуп келген мамандарыбыз бар. Онумен мактана алабыз. Энди окуу орну болгон соң ар бир окутуучунун ғылымий дарежесинин болгон жакшы го, жогору окуу орну болгондон кийин. Жалпы окутуучуларга осы бакта талап коюла ма? Ғылымий дареже болуу кажеттилиги жөнүндө, ғылымий жетиштиктери болуу хакында жана аларды әлеуметтік жагынан калай колдоп отурсуздар? Жаңы айтып жатырмын го, ғылымий атактары, ғылымий дарежелери бар жана ғылымий жетиштиктери бар
bizim profesör koктушу курамынын мүшөлөрү жалакына жалде кылым дарежеси жок, жетиштиги жок мугамдарга караганда 2 эсе, 3 эсеге жок көп алатындары бар. Кылымы жоба жазып, кылымы жобаны да белсенде катышып жүргөндөрдүн де жалакылары эселеп артык болот. Ол жагына биз чектеу коймайбыз. Бурундар чектеу кой башка университеттер чектеу коёт деген аңгы бар, бизде ондай жок. Ал талап барлык Казакстандын окуу орундарында бирдей. Канча пайыз, 40%'dan кем эмес, мисалга кылымы дарежеси бар кәсіби мамандар болу керек университет болгондан кийин. Бурун одан да жогору, қазір жеңілдетті. Билим жана ғылым министрлиги бул талапты жеңілдетті. Не себепті екен білмеймін. Негізінде ол жоғары болғаны әрине өте жақсы. Енді оқу орны болған соң арнайы ғалымдарға арналған жас ғалым деген үйірмелер, осы ғылыми жалпы жобаларға негізделген бағытталған бір жұмыстар бар шығар, жаңағы айлықтар өтетін шығар, іс-шаралар жүргізілетін. Ол міндетті түрде әрбір біздің университетте мысалға 14 жоғары мектеп болды мыса, әр жоғары мектептің өзінің жәлдек қамқоршылықты шефство деп қой жәлдек қамқоршылық ететін студенттік үйірмелер. Студенттің ғылыми зерттеу жұмыстарының үйірмелері жыл 12 ай қызмет атқарып тұрады. Ол жерде түрлі бағытта, мысалға бір бағыттағы жәлдек жоғары мектеп болатын болса, ол жерде тек сол бір бағытты ғана қарап қоймайды, жан жақты үйірмелер бар. Өйткені біздің мамандардың өзі әр салалық, көп салалы мамандар болғаннан кейін әр айысы көп үйірме жүргізуге тырысады. Кейбір мұғалімдерде 35-40 студентке дейін бар жәлдегі ғылыми үйірмесіне қатысатын. Барлығы делік, ол зертханамен де қамтамасыз етіп отырмыз. Реактив ешқандай олармен біз жақта кендешілік жоқ. Енді қазір көбіне адамдар енді мына азық-түлік қауіпсіздігіне қатысты сөз болғанда табиғи өнімдер тұтынғанды хош көреді ғой. Қазір енді кез келген дүкен сөресіне барсаңыз, тағамның түрін қарасаңыз, көбіне түрлі қоспалар қосылған. Сондықтан енді сіздерде жалпы осы бағытта да жүргізіліп отырған жұмыстар бар шығар, табиғи өнімдер тұтынуға қатысты не айтасыз? Ең бірінші бұл жағынан келетін болсақ, мал өнімдері ішіндегі ең дастарқандағы әспәздеріндегі ең басты тағам ет болатын болса және сүт болатын болса, осы малдарды қандай азықтармен азықтандыру. Өйткені не қандай азық жейді, еттің сапасы да соған байланысты, сүттің сапасы да соған байланысты. Бізде заманауи жәлдік аккредиттелген мал азықтарын зоотехникалық талдау зертханасы қызмет атқарып тұр. Көптеген фермерлер осы. Арнайы патентке ие болған тағам өнімдері бар ма жалпы бұл жерде? Технологиялар бар. Қандай тағамдар түрлі-түрлі жылқы сүтінен жасалған өнімдерге патенттер алған. Әлдегі макарон өнімдерінің түрлі-түріне патенттер. Ол жағынан патенттер көп. Жаңағы тағамның сапасына ол патент жауап бермейді. Тағамның сапасына зертхана оған тек зертханамен ғана, зертханалық талдау жасау арқылы ғана анықтауға болады. Бізде қазіргі жетіспей тұрған зертханамыз жәлдегі айттық қой, азық түлік қауіпсіздігі зертханасын негізі мемлекеттік инвестициялық жобаға беріп отырмыз деп. Ол келсе, жаңағы гендік түрлендірілген организмдер бар ма жоқ па, оны анықтайтын боламыз. Осы зерттеулерге қол жеткізу біздің мақсатымыз болып отыр қазір. Ал жәлдегі азықтың құрамында сапасын бәрін анықтап, зиянды заттарды бәрін анықтап отырмыз қазір. Жалпы осыған қатысты жалпы қалың бұқараға осы жасалып жатырған жұмыстарыңыз хақында ақпарат беріп отырған шығарсыздар? Ол міндетті түрде университеттің сайты 24 сағат істеп тұрады. Және де жаңағы YouTube каналдан, Instagram-нан, Facebook-тан күнделікті жаңалықтарды шығарып отырамыз. Жақсы, Әлжан Смайлы, енді бүгін біздің студиямызға келіп осы кәсіби мерекеде осы өзіңіз қызмет жасайтын, басшылық жасайтын басқармада жасалып жатырған жұмыстар хақында толыққанды сұхбат бергеніңіз үшін алғысымызды айтамыз. Ғылыми жобаларыңыз әрге жетістікке жетіп, осы өндіріске еніп, халықтың игілігіне пайдалануға жаңағы оң ниеттеміз. Әркез табысты болыңыздар. Рахмет. Құрметті көрермендер, біздің хабарымыз осымен аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.